Yeah. Әркім өзінің таңдауын жасайды ғой, шынымен де. Ал біз шымылдықты жасап, өзіміздің таңдауын жасаймыз. Үміткердің таңдауы бүгін... Ержан тезірек Асланнан. Касим шалбар күшті дейді. Айгүл ханым болсыншы дейді. Ол болсын болсын дейді. Әселге келсінші Әселге. Әселге келсін бе? Үміткердің таңдауы. Жана ханым, бірден айтты, айтшы, айтшы. Айтшы. Санжар, халдей берем, айтшы. Неменен айтайын? Жана ханым, а? Айгүл ханым, ренжімеңіз, жай сен айт. Бі дейді, мамынт болды бұл күсі дейді, өмір көрік түрді. Музейге апар, апар қой отырыс қой мейді. Төрт ай өмір көрік еген жоқ, бұл Айгүл хан музейге апар қой керек дейді. Қос аяқты музейіне. Сон айт деді бұл. Жоқ, сіз берем дедіңіз бұл. Халдей саған, жоқ. Диана ханым, бұл жерде жалғыз маған емес, жас қыздарға да келіп жатқан жоқ. Бәріміз отырып, біз үміткерімізді күтіп. Жоқ, Айгүл ханым, сіз неге сөйтіп санасасыз, жас қыздармен бұл әзіл ғой. Жоқ, әзілдіңіз артық кетесіңдер, да? Әзілдің де орны бар. Сол үшін сіз өзіңізді көрсетуіңіз керек. Сен сияқты ламбада білесің бе енді? Жоқ, Диана ханым, көрсеткенде қазір микрофон тиді ғой қолына, иә, маған үміткер болсын, келіңіздер деп шақырғаның орнына бұл. Ал сен сол жаңағы өзіңнің әзіліңді ақтап, Айгүл ханымға жақсылап үміткер шақыр. Осыдан кейін үміткер келмесінші, Санжар, көремін содан кейін. Халиші. Халиші деймін. Үміткер келген кезде саған халей береміз. Оған дейін бір де бір халей жоқ. Ал сіз тұрыңыз, мен сізді реклама жасаймын қазір. Тұрыңыз дейін. Қане, Айгүл ханым. 96-90 фигурантыңызды көрсетіп, ие. Қане, ие, ортаға шығыңыз. Ортаға, ортаға. Звездный час дейсің. Ал енді біздің сүйікті де қылықты, қалжың бас, әзілді жақсы көтеретін, өзін 30-дағыдай санайтын, өзін керемет жас қыз санайтын Айгүл ханымға көршілеріңіз болсын, құдағиларың інілері болсын, бауырларыңыз, жекжаттарыңызды кім бос шақырып келіңіздерші. Өйткені осында керемет сіз красавицаға келулеріңіз керек. Уже 4 ай болып жалғызсырап отыр. Витамин де жетіспей жүр бір тәтемізге. Барлығы осы жаңа жылда арман тілектеріңіз орындалсын, Айгүл ханым. Үміткер болып келіңіздер. Келіңіздер, күтеміз расымен де. Ал дәл қазір ортаға біз тығылып отырған Сәкен ағамызды шақырамыз. Үміткер келді. Қалайсыз, Сәкен аға, көңіл күйіңіз? Шүкір Аллаға, аман есен, жақсы. Барлығы жақсы ғой? Иә. Бүгін үміткер сізді таңдап келді. Өте қуаныштым. Өте қуаныштыңыз. Қарсы аламыз ба? Әрине, қарсы аламыз. Иә. Нұрсұлтанмен ұрысып шықтыңыз ба? Ортаға шыққан кезде жаңа не болды? Жоқ, жоқ, Нұрсұлтан емес. Ана бізде Темірлан деген бұзық бар ғой, сол. Не істеп қойды, не деп қойды? Ана кейде жастар ұмытып кетеді жас екен. Я, үлкендермен сөйлесе алмай қалады кезде. Сол енді кейде орындарына қою керек негізі. Орнына қою керек. Темірлан. Мен сөйлеген жоқпын ғой Сәкен ағасы. Иә, сөйлеген жоқ. Именно. А бірақ қалған уақытта. Осы жерден тоқтай қойш. Иә, сөйтікші. Мөлдіреген көзіңіз, кешірім сұраймын өзіңізден. Жақсы, рахмет. Иә. Аға, сені шақырайық үміткерді. Иә, шақырайық. Олай болса, студиямызға Сәкен ағамыз үміткерін шақырамыз. Келіңіз.
Қош келдіңіз. Шетелден келгендей болды ғой реакция қарағанда. Иә, сыртқы келбеті сондай болып тұрды. Танысайық. Қош келдіңіз. Рахмет мені таңдап келгеніңізге. Қош көрдік. Естіліп тұр ма? Иә. Иә, жақсы естіліп тұр. Әлия ханым, не болды? Есіміңізді айтып, таныстырып, не қылып, өзіңіз жайлы бір ауыз сөз. Әлия ханым. Ал, қатысушылар, сабырға келейік. Есімім Әлия. Жасыңыз? Жасым 18-де. 18-де? Осы пыт-пыт-пыт етіп осы бала, ұнамайды да маған. Ерлесімсің ғой, ұрсайын десем. Мағамды ұнамайды сол бала, шығар жібереміз ғой. Пыт-пыт-пыт етіп. Ержанның киімдері қайда кіргілеп береді. Сәкен аға, Ержан айтып жатыр, мен емес. Білем Ержан екен. Жоқ, жастарда неміз бар, отыра берсін. Я саламатсыз ба, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ал неге Сәкен аға? Сол Сәкен аға. Сәкен аға иманды. Білмеймін енді, мен мына жерде кеп жастарға келе алмаймын ғой. Жасымызға сай, танысу алаңы, бірақ... Бізде қазір жарнама, кешірім сұраймын, сөзіңізді бөлсем жарнамадан кейін. Сәкен ағамыз бен Әлия ханымның таныстығын жалғастырамыз. Құрметті көрермен, Еуразия бірінші арнасынан алыстап кетпеңіз. Қызық болады. Жарнамадан оралды, қосылайық жобасы тікелей эфирде жалғасуда. Ортада Сәкен аға, Сәкен ағамызды таңдап келген үміткер Әлия ханым. Әңгімемізді жалғастырайық. Сәкен аға, сұрақтарыңыз бар ма Әлия ханымға деген? Иә, өзіңіз қысқаша, өзіңіз жайлы айтып кетіңізші. Жалпы нешедесіз? Бұрын семья, бала шағаңыз болды ма, бар ма, қанша? Мамандығыңыз қандай? Жағы бос уақытта немен айналысасыз? Шыным келеді да осы. Барсыз ба? Жоқ, мен өте қарапайыммын ғой, анандай. Қалай айтсам болады? Жасың нешеде, бір нәрсе, сыр нәрсе, 10 рет қайталайды да осы жерде. Жасым, қазір айтамын өзіңізге. Тұрмыста болғанмын, бала шағам жоқ. Шардара ауданының тумасымын, атым Әлия. А, жақсы. Сіз қай жердікісіз? Мен Тараздың тумасымын. Жасыңыз нешеде? Жасым 56-та. Бала шаға. Иә. Болған ба бұрын? Бар, екі ұлым бар, немерелерім бар, бірақ олар бөлек тұрады. Әйеліңіз қайда? Әйелім өзінің қайын жұртында. Тірі ма? Иә, тірі. Иә. Ажырасқансыз ба сонда? Әрине. Араласып тұрасыз ба? Араласып тұрамын, иә. Балаларыңыз нешеде? Балаларым үлкен ғой енді. Келін алып, қыз ұзаттыңыз ба? Екі келін бар, төрт немерем бар, Құдайға шүкір. Екі ұл ма сонда? Екі ұл, иә. Бір қыз келеді. Қазір өзіңіз қайда тұрасыз? Ау. Өзіңіз қай жерде тұрасыз қазір? Тараздамын. Жалпы Тараздамын. Дейді де, Сәкен аға. Ау. Әлия ханымға айтып жатырмын, Сәкен аға айтады, екі ұлым бар, енді бір қыз керек дейді. Иә. Жоқ, бұйырса. Не айтайын деп отырым? Ау. Не жұмыс жасайсыз? Мен мамандығым... Осы уақытқа дейін оқыдыңыз ба, тоқыдыңыз ба, не жетіп кеттіңіз? Иә, мен қазгуді бітірген, тарих факультетін, сосын біраз жылдар институттарда істедім. Негізгі мамандығым менің мұғалім. История и политология дейді. Жастардың арасында отырған қандай екен? Қандай болушы еді? Тесема? Жастар, ұлдар, тесема? Студенттерім болды, жастармен мен жұмыс істедім, онда тұрған ештеңке жоқ. Сәкен аға, қыздар, ұлдар, тесеме дейді жастар?
Енді тисетіні бар, тиспейтіні бар, бәрін топырақ шашпаймыз ғой енді. Арасында хулигандар бар енді. Айтам ғой, бізде үлкен әулет біз. Маған да оң емес та қайта-қайта шыға беру. Маған айтатын, не үшін баратсың дейді сестрам. Өзі бәрі қарсы ғой маған інілерімде. Сіз мейтін, онда 50-ге дейін тық қойындар мені. Сонымен келдім, бірақ бұл ағаны жалпы мен жақсы білем деп айта алмаймын. Бірақ кішкене анонстарда өзі намаз оқиым деген ғой, бірақ қыздармен жыртың-жыртың етіп билеп жүргені ерсі көрінеді та. Жоқ, ол рас дүние ғой. Мен қыздармен жасы кешіріңіз. Танысу алаңы, аға. Бір күйіп қалдым, сүйіп қалдым демеймін, танысып көрейік. Иә, танысып көрейік, сол үшін келдік қой жерге. Бірақ енді ау. Айтатын мына жерде әдемі ғой қыздар, әдемі бәрін түріне қарасаң енді сұрпа құйып іше беретін қыздар да, қарным ашатыны келте киеді, бәрі отырады, одан кейін бір бірін жеп қояйын деп ұрсады ғой. Менің ұрысым жолда қалып кетті ғой баяғы Алмаевтағы. Келісемісіз сол айтатыным, бірақ енді жаңағы бұрынғы қатысушы четверг келіп кеткеннен кейін бір жыным келеді да, екіге бөліну дегендер болмайды ғой. Аға, сіз шымылдықты ашамыз ба? Ашайық, иә. Әпшемізді тоқтату қиын сияқты. Иә, ашайық. Шымылдықты ашайық десе. Жанымды жербеші, I love you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сен жүр. I love you, baby. Барымсың берілге, I love you, baby. Қол жүзік менімен, I love you, baby. Let me love you. Шымылдық ашылды. Сәкен аға. Қуаныштымын. Диана ханым, ана елкіні алып тастаймыз ау деймін Әлия ханым қасынан. Не қылды? Гүл пүл жоқ деген елкі кетіп қалмасын ба қарай? Саған, осы елканың бұрышы саған тиіп кеткен абайла. Негізі мен сөз таластыруға келген жоқпын. Шым-шымай сөйлеп отырсаңдар, мен білесіңдер ғой, ашуым жаман. Сол үшін уайымдап айтып жатырмын да, елканы алып тастасақ па? Елка тұр ғой, саған неміш айтып жатырмын. Денсаулығыма уайымдап жатырмын. Денсаулығыңа не қылды? Жоқ, пока нормально. Осындай ғой жастар енді. Қалай жалпы? Танисыз ба мені? Сізді бір жерде көрген, бірақ есімде қазір жоқ. Қай жерде? Қайда көргенсіз? Білмей тұрым, қазір айта алмай тұрым. Сіз қай жақта жүресіз, сізді көретіндей Әлия ханым? Мен Америкада жүрмін. Вообще көрмегенсіз ба? Жоқ. Бір жерде көрген сияқтысыз ба? Көрдім, бірақ... Қай жер, вот именно? Есім, қазір есім келмей тұр. Есіңіз жайында ма? Жарайды ол жағын. Арғарай айтады, өзіміздің әңгіме ғой, бірақ мына... Маған қоятын сұрақтарың жоқ па босқа? Менде бар сұрақ қойсам бола ма, Диана ханым? Қойсын ба? Ма, ешкімнің сұрағы керек жоқ, аға сұрақ қойсын, сонымен қайтайық. Мен ұрсып қалам бекерге мен. Енді жалпы семья, өзіңіз тұрмыс құрған жоқсыз, е, бұрын болды ма? Жоқ, тұрмыс құрмағам. Вообще құрған жоқсыз, е? Жоқ. Балаларыңыз, қыздарыңыз да жоқ, е? Жоқ. Жақсы. Жалпы негізгі қандай жақсы бақытты семья құруға қандай не керек деп ойлайсыз қысқаша? Сұрағыңыз дұрыстап қойыңызшы. Адам семьялық бақытты болуға, бақытты семья болуға неге байланысты? Бақытты болу үшін бірінші екі адамға сезім керек қой. Бірақ мен сізді ойбай жақсы көріп қалдым, сүйіп қалдым демей, мен танысып көрейік. О, бақыт, семья, ол өзің қолыңда ғой. Енді бір құдайдың көрсеткенін көреміз да.
енді әрине Алланың көрсеткен көреміз, бірақ екі адамға көп байланысты енді. Характер деген бар, мінез деген бар бірінші очередь. Мінез жетеді менде. Сондықтан сұрап жатқаным сол, мінезіңіз қандай деп. Мінезім осындай, көріп отқандай. Қандай? Ерке мінезісіз бе? А? Ерке мінезісіз бе? Жоқ, қатты еркемін деп айта алмаймын, еркеліктің бәрі үйде қалды ғой. Еркелейтін жастан өттік. Бірақ тік мінездімін, өтірікті жек көрем. А мен де өтірікті жек көрем. Онда жақсы екен. Иә. Ұқсас мінездеріңіз табылды. Зухра ханымнан бастайық енді. Диана ханым, рахмет. Алия ханым, қош келдіңіз. Бірақ сізге ұнаса да ұнамаса да сұрақ қояйын деп отырмын. Сіз бұл жерге келіп отырсыз, бірақ мына жақта сайқымазақ, бір мысқылдап сөйлеп отырсыз да осы жерде. Кішкене еркекке деген уважение, Сәкенаға деген көріп тұрған жоқ мысың тарапыңыздан? Уважение сен маған айтпай ақ қойшы. А маған не айта аласың? Мен уважение жасамайтын не істедім? Мүлдем ұнамайсың сен. Мен сізге ұнауға тиісті емеспін. Мен де саған ұнауға тиістімін. Мен сізге айтып отырмын, сіз маған ұнамайсыз деп айтқан жоқпын. Сен етегіңді жап бірінші маған сөйлемек түгіл. Сіз жабысқан киім кимеңіз, өзіңіздің жасыңызға сай киініңіз ондай болсын. Менің қай жерім ашық тұр, не жабыстырып? Сіз жабыстырып, тырыстырып киініп алғансыз. Сіз маған айтып отырсыз. Сенің ана саныңнан жақсы шығар, бекерге сөзден ұтылып қаласың, қоя сал. Әп әдемі болып тұр, өзіме жарасып тұр. Атаң басы жарасып тұр. Вообще сөйлеу мәнері, үлкен жасымен мынандай сөйлеп тұрған мына кісі демей, ұялып отырмын шынымды айтсам. Үлкен кісі, иә, мына жерге шығып алып, ортаға шығып, не айтып отыр мына кісі? Ұяты бар ма, жоқ па, білмеймін мен мына жерде. Ұят туралы сен маған айтпай ақ қоясың. Вот именно, мен ұялшақ қызбын, ұяңызбын, сізге қарағанда. Атаңның басы деп айтып, тіліңізден қалай шығып отыр мына сөз? Ұяты бар ғой, маған үйретпей ақ қой. Көргенсіз адам екеніңізді сразу көрсетіп қой. Сен керемет тәрбиең мықты екен. Жарайды, тәрбие мықты болғаннан кейін мен сөйлемей ақ қоямын. Мен саған келіп отырмын. Хорошо, көкпеттен отыра беріңіз солай. Мына жақта барлық адамдар мені кешірсін деп ойлаймын. Сіз жасыңыз үлкен ғой, ақылыңыз бар, қоя салыңызшы, не істейсіз бұл жерде? Жоқ, кеше ғана позоры шығып адам тілін қыштып отыр да. Ал жігіттер қайсыларың сұрақтарын бар? Яна ханым, мен сұрақ қойып кетейін. Алия ханым, қош келдіңіз. Келген қадамыңызға гүл бітсін. Біздің Сәкена ханымның болашақта егер сіздердің араларыңда бәрі жақсы болып кетсе, Таразға барып тұру керек, анасына қарау керек. Соған сіз қалай қарайсыз? Енді ол келіндік парыз ғой. Ол мен таңғаламда, мен бітеді ғой қазір қыздар. Мен күйеуге, ол қыздардың күйеуге тигісі келеді, бірақ ата-анасымен тұрғысы келмейді да. Сол сұраққа жыным келеді. Қыз жат жүрттік қой, Тараз ол не болсын, кім жаңағы, қыз жат жүрттік. Бірақ менің айттым қой, қалай бірінші кіргенде көңіл күйің болады, солай шығып кетесің қой. Сол үшін қатты сөйлемей ақ қояйық, мағана Зухраның пікірі де өзі де дым қызық емес. Сіз әлі Зухрадан шықпай қалдыңыз. Шығамай қалдым. Маржан ханым сұрақ қойып жатыр. Шығып кеттіңіз уже, кетіп қалдық. Диана ханым, мен сұрақ қойсам бола ма осы жерде? Қорықпайсыз ба? Әлия ханымға дух шыдамай тұр, Сәкен көбейге қойсам ба? Сәкен аға. Сәкен аға, сізге келген кезде именно жас мәселесі постоянно қозғалады да, сізге уже білесіз ғой, прям андай жас мәселесі бір клима болған сияқты. Сізге енді бір сұрақ, сізге жас мәселесі маңызды ма, жоқ бет әлбет маңызды ма? Кеше, жарайды, түсіндім, сұрақ негізі жақсы әрине. Нұрсұлтан, ол еркек болған соң еркектің табиғатында бар, алдымен түріне қарайсың. Ол Алланың берген сондай бізге қасиеті. Бірақ одан кейін адамның ішкі дүниесіне, мәдениетіне... Жоқ, оның бәрін түсініп тұрмын, физика несін, бәрін түсініп жатырмын, материал. Бірақ бірінші сізге бет әлбет па, жоқ жас мәселесі ма? Қалай бет әлбетін ма? Неге бөлесің екеуін? Ол екеуін бөлетін қажеті жоқ. Неге қажеті жоқ? Былай да, неге? 60-та да қыз 40-тағыдай болуы мүмкін да, 40-тағыдағы келіншек 70-тегідей выглядит может. Вот в этом, да? Болуы мүмкін, но это в частности, и ол өте редко. Редко емес, ол наоборот, каждый шақта встречается. Нұрсұлтан, сен қазіргі ситуацияны алда айт осы жердегі. Ал енді болатын понятно ол, болуы мүмкін ол, мүмкін. Алия ханым, қош келдіңіз. Нұрсұлтан керек емес. Енді мен сізге сұрағым, Сәкен аға біздің алдыңғы уақытта айтқан тоқал аламын болашақта деген сіздің көзқарасыңыз соған. Қате, пікір. Ешкім жақсы өмірден тоқалды алмайды.
Жоқ, Сәкен аға. Ол, егер өмірің дұрыс болмай жатса, сонда еркек іздей бастайды. Жағы, басқа жақты, тоқалды там. Ал егер өмірің әр әйел бақытты бере алса, ешкім іздемейді, бірде-бір еркек іздемейді. Сондықтан әйелдер қыздар көп байланысты. Тоқал алып берер ме едің күйеуіңе? Жоқ, бірінші мен айтып кетейінші, Сәкен аға алдында соны айтқан, мен негізі мен қарсы деп айтты. Ал қазір басқаша айтып отыр да, маған мен прям жоқ, жоқ, жоқ. Ал содан кейін мен айттым, тоқалдыққа қарсы емеспін дедім. Мен бірақ алам деген жоқпын. Ала берсін. Диана ханым. Жарайды. Ал маған сұрақ қойдыңыз ғой, мен тұрмысқа шықсам, егер де тоқал алғызам ба, жоқ алғызбаймын, өйткені мен тоқалдыққа толықтай қарсымын. Жарайды сендердікі. Мен де бір қатты алып берем демеймін, мен өте қызғаншақ адаммын. Бірақ бір адамды, бір әйелді бақытты қылып, жаңа ақшасы тасып, күші тасып баратса, ала берсін. Диана ханым, мында Сәкен аға сұрақ қойып отыр да, түрәлпетке жасқа қарайсың депші. Алия ханым, мен білуімше сіздерге де жас балалар ұнайды ғой, негізі жасы түрі бәрі. А? Түрі жақсы жас балалар сізге де ұнайды ғой? Жоқ, жас деп мен осы сұрақты осы жерден жаңағы точкасын қойғым келеді. Бұл не үшін мен енді бәрі көрермен де бәрін білесіңдер ғой. Осы бір қара күйе жағылды да маған жалғасқа келгеннен кейін бәрі сөйтіп ойлайды. Бірақ негізі мен әлі бүйтіп семья құрып, бала туып, бір семейный жағдай көрмегем да, неге маған әдемі үйленбеген бала келіп тұрса, неге тұрмысқа шықпасқа? Жоқ, негізі ұнайды, предпочтение, мысалы, қараңыз, сізден үлкен, үлкен, үлкен аға деп тұрсыз ғой, сіз Сәкен аға. Мысалы, Сәкен аға тұрды, бір жас бала тұрса, кім таңдар едіңіз? Мен негізі... Неғылған сұрақтар, керемет. Енді жастар ғой үндемеңіз, бірақ мен екеу бір жас баламен бір Сәкен аға тұрса, кішкене қайсысын ұнатам, соған барар едім. Бірақ сіздің ойыңызда қайсысын ұнатар едіңіз? Ойбай, мына қоймайды ғой. Темірлан, жоқ, жоқ, уақыт емші, уақыт көрсетеді. Жоқ, Нұрсұлтан или Сәкен аға мысалға? Темірлан. Айтпаймын. Не сұрақ еді, Нұрсұлтан или Темірлан? Бір басқа сұрақтарым. Анар ханым қойын басқа сұрақты. Алия ханым, қош келдіңіз. Жаңағы айтып кетіп жатысыз ғой. Қысқа киініп апты, ода тұрған не бар? Мен де қысқа киім. Өзім біліп асында. Жарасып тұрса не бопты ода? Мен киім жараспай тұрма, Анар ханым. Жоқ, сізге жарасып тұрсыз, қысқа кимейсіз ба өзіңіз сонда? Вообще кимеймін. Ұнамайды маған. Сізге может бит жараспағасын кимейтін шығарсыз. Мүмкін маған жараспайды деп ойлайсың ба? Менің түрім не сенен, сенен, былай қарасам, менің түрім сенен әдемі. Қойыншы! Мен 40-тан астым ғой, мен сен құсап кие алмайды екем. Неге? Мен жарысып тұрса, мен киген жақсы. Кие бер, ол сенсің ғой, мен Алиямын. Жарайды. Алия ханым, ажас кезіңізде кидіңіз ба қысқа? Вообще кимегем. Бір киген шығармын енді мектепте бір форма, бірақ бір ашық киіп, біз жеті қыз үш бала өскеннен кейін ішімізде қыздар болды, сіңілім шошаңдап киіп жүрді ғой, келтені де нені де өз басым кимегем. Ал не деген ол қағида, мысалы қысқа кимеймін деген? Жоқ, қағида емес, ол өзіме ұнамайтын шығар. Негізі жоқ, алуа. Аяғым түзу маймақ емес бірақ. Бұл жерде айтып кетейін енді. Ол действительно қағида. Өйткені мұсылман қызына қысқа киюге болмайды, ол харам. Негізі, а сендер оны білмейсіңдер, запыс құсап, былай, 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 былай кие бересіңдер. Жоқ, Сәкен аға, ол күнәға саналады. Соны білмейсіңдер де кие бересіңдер, бірақ ертең сұралады. Жоқ, Сәкен аға, ол былай қарасаңыз, біз Қазақстанда бәріміз, анда свободный страна ғой, бұяқта әркім не істегісі келсе, жұмыс істегісі келсе, бәрі біледі. Адамға бүйтсе, ертең күні кім қалай жауап береді Сәкен аға, оны сіз де білмейсіз, мен де білмеймін. Ертең күні барған кезде адам өзіңізге жауап береді. Сіз әр неңіздеше, әр сөзіңізде осы нәрсені айта бермейсіз, сен барасың жауап бер. Жоқ, біз осы жерде отырып алып, арам халалда неғылмай. Керек емес ол нәрсені, әркім өз басына өз жауап береді. Болатын нақты, тиянақты сұрақ қойыңдаршы. Дұрыс айтасыз. Жоқ, ол жаңа қысқа кию соған барып тірелер. Жоқ, Диана ханым, Сәкен мырза. Келмесін аға, қысқа кие ма, ашып жүре ма, нағып білгенін қылмайды. Кім өзі бастады? Қалай бастадым мен? Зухра, осы жерден қоя сал. Зухраға бермей ақ қойыңдаршы микрофон. Қош келдіңіз. Бекерге таяқ жеп қалды. Али әпке. Бұл жерде қысқа кию туралы ұнамайды осы әйел.
Я қазір мен айтып алайыншы. Қысқа киім туралы әңгімені, Әлия ханым, сіз өзіңіз бастадыңыз. Мен қысқа киім туралы айтқан жоқ. Мен сізге бұл жерге сіз шын ниетіңізбен келмегеніңіз туралы сұрақ қойдым мен сізге. Сен менің ішіме кіріп шықтың ба? Әрине. Сен тәрбие туралы, махаббат туралы, осы эфирдің аурасы туралы әңгіме айтпай-ақ қой. Былайша қазақша тілде айтқанда мен сенен бұрын бұл жердің иткеулегін тоздырған. Сіз мына жерде келіп отырсыз, сезініп отырсыз да келе саламыз. Шымылдық ашылмай тұрып, мен бұрын мына жаққа кегем деген сияқты әңгіме айтасыз. Келсеңіз келіңіз, мен осы жерге келдім деп айттым ба? Мен сізді танымайды екенмін. Бірақ сіздің әңгімеңіз сонда. Сен неге маған қадалып отырсың? Қадалып отырған жоқ мен сізге. Сіз мені ұмыта алмай отырсыз ғой жаңа бірінші сөйлегеннен кейін қайта-қайта Зухра жабық қысқа анау мынау деген әңгімені айтып отырсың. Білгеніңді қылшы, не дейсің маған? Әрине мен білгенімді қыламын, бірақ мен өзімнің үміткерім бар. Үміткермен сыйластығын көрсем, атаң басы сол үміткер алса мен мұрнымды емес басымды кесіп беремін саған. Біреудің байын тартып алып, қажеріңіз келсеңіз, біреудің байын тартып алып бақытты боламын деп отырсың ба? Батпырақтап сөйлей бермеңізші, мен тыңдап алам. Сен менен батпырақтап отырсың ғой? Әлия ханым, Зухра ханым, қойыңыздаршы, ұят қой, сіздерді көріп отырған қанша халықтың алдында бір-біріне. Анардың бақытын тауып, тартып алып, бақытты боламын деп отырсың ба? Анар ханым қазір бақытты, оның өз жұбы, өзінің жігіті бар, үміткері бар. Сен, конечно, жапсы бұрбаңдап тартып алсаң, оған одан да күшті үміткер келді, ой, если что. Келсін, дұрыс, мен оған... Неге тұрып кеттің аяғың маймай? Мына жерде мен Анар ханымға мен қуаныштымын іштей. Атаң басы қуаныштысың. Әлия ханым, сенбеймін. Мен бұған себепкер болған жоқ. Мұраджан мырзамен екеуінің айырылысқанына мен себепкер болған жоқ. Олар екеуі осы жерде айырылысты. Сен точно именно сен себепкерсің. Мен сөйлеп алайыншы. Тоқтамаймын. Тоқтай тұрыңыз. Тоқтамаймын. Тоқтамаймын. Зухра ханым, орныңызға жайғасыз. Неменеге тұрып кеттің аяғың маймай? Шыдамай жатып болса бір сөйлегендеріңізге. Шыдамай кеттім. Кетші бар. Зухра, жасы кіші ғой. Диана ханым, басқа тема жоқ па? Надан басқа сөйлейтін адам. Өзіңіз ғой, сіз бастап отырсыз. Өзі ғой тұрып кеткен. Сізде берісіп жатқан жоқ. Мен қалыспаймын, білесіз ғой. Сұрақ қоймай-ақ қойшы енді. Түсіндік, сенің сұрағыңды да түсіндік. Бұл жерде мында бұл өзін өзін көрсете алмай ма? Эфир мәдениеті деген бар. Эфир мәдениеті. Сұраған қоя салыңызшы, Әлия ханым, сізде әр нәрсенің өзінің орны бар, білесіз ғой. Кім-кім сіз жақсы білесіз эфир мәдениетін? Ол болсын. Әлия әпке, қош келдіңіз. Мен өзімнің жерлесім өте қуаныштымын. Анандай батыл қадам жасап жатыр екенсіз. Енді мына жерде осындай Зухра сияқты қыздармен өйтіп сөз таластырмай ақ қойыңыз, өзіңіздің абыройыңызды түсірмей ақ қойыңыз деп айтқым келеді. Бірақ өте қуаныштымын. Рахмет. Сәкен ағаға келгеніңізге. Бақытты болып кетіңіздер. Рахмет. Болсын, сен не деп отырсың? Ниетіңе рахмет. Зухра, сен алмай қойшы. Жоқ, маған тек кетіп атыр да ұшы. Абыройыңызды төкпеңіз, сонда мен абырой төгетін мына жерде қандай жаманшылық? Маған по факту біреусі айтсыншы, мен не сондай жаманшылық жасадым? Ұлбосын айтып жатыр. Бұл жерде жаманшылықтың түр-түрін жасап қойдың ғой ұшы. Жоқ, не жасадым? По факту, кім айтады? Мен айтам. Не айтасыз, ал айтыңыз. Өзіңе андай қабылдайсың да, сосын кейін ашуланып шығасың. Жоқ, абырой төгетін адам деп мен абырой төгетін мен не істедім? Әлия, ер азамат абыройыңызды төкпеңіз, сөз таластырып. Зухра, бұл жерде кім ұл болсын айтып отқаны, просто ұрысып өз абыройыңызды төкпеңіз. Ол саған да касается, сен ұрысып бет жұлысудың бұл жерде еш мәні жоқ, өз өзін сиқымды кетірмей деп отыр. Иә, мен мына жерде просто сұрақ қойдым. Зухра, қойсаш болды. Қойдым мен, конечно. Зухра, жарайды, мейлі. Келген үйдің қонағы билейді деп бірінші бастап жібердік қой. Сіз жалпы өзіңіз кешіріңіз, сөзіңіз ауызда. Қай жердің тумасы боласыз? Мен Шардара ауданы. Шардара? Бізде жарнама, жарнамадан кейін Шардараның қызы сөйлейді. Таңсық жалғаса ма, жалғаспай ма, бірге білетін боламыз. Сабырға келіп алайық біз. Көрермен жарнамадан оралдық. Ортада Сәкен ағамыз, Әлия ханым. Және кезекті белгі кімнің қолында екен? Иә. Ақтөренің қолында. Алдамшы. Диана ханым. Күлкімге отырды бағана. Қысқа кию мәселесі талқыланып отыр ғой мына жерде. Әншейінде осы қыздарға біз қысқа кимей етіктерін жабыңдар дегенде қыздар бетімізден алып төсімізден шауып отырады ғой. Әлия ханым келіп еді, біреуін күндемей қалдың ғой мына жерде. Неге? Неге деп ойлайсың сен? Білмеймін, мысалы мынандай сөз бар ғой, қасқыр
Қой қасқыр көрсе аяғы атып қалады деймін, сол сияқты бір мақал бар еді ғой. Жоқ, Ерасыл, үйтіп айтпа қойшы, иә, мен де кием алдында Зухра ханым шыққан кезде бір ерекше үміткер деп сөйтіп бір қалжың болған кезде, мен де айтқанмын, иә, мен қысқа кием. Жоқ, сендер бір теманы қайталай беруге шаршамайсыңдар ма? Сол бір келтені өмір айтасыңдар. Жоқ, Алия ханым, қараңызда қыздар нәрде де Зухра ханымнан бөлек 100%-тың қысқа кезіндер нәрде бар ғой. Неге Зухра ханым бір өзі шырылдау керек? Нәрде де бір өзі бір қысқа киетіндер бәрің бір анда ұзын. Жоқ, қысқаны осы жерден Нұрсұлтан тоқтатшы, Диана ханым нормально. Кейінде Алия ханым жерлесіміз ғой, әрине де. Бірақ та Зухра ханым, сіздің атаңыз тірі ма? Жоқ. Көрде жатқан атасының базда неңіз бар? Өзі маған дұрыстап сөйлесін. Енді басқаша сөйлесеңіз де болады ғой енді. Енді сен дәл осы жерде маған ақыл айтпай ақ. Мен ақыл айтып жатқан жоқ, мен өзім көріп тұрған сіздің айтып жатқан сөзіңіз. Сен Зухраны қолда да ондай басатын сөзіңді айтта отыра алмайсың. Басқа сұрақтар қойыңдаршы жаңа. Сіздер жігіттер расымен де осы қия не қыламыз сала аласыз? Осы талаптан шаршамай дегенсіз. Жабылсын. Диана ханым, бола ма? Қош келдіңіз, Алия. Сіз бәр өзіңіздің болмысыңыз осындай ма? Мінезіңіз қандай сіздің өмірде? Не болды, таң қалып отырсың ба? Таң, мен сізді білмейді кем. Мен де кіргеннен агрессиямен бәріне тиісіп, дөрек сөйлеп отырсыз да, сен ұнамайсың. Бокс қатысушылар сізге ұнауға міндетті емес қой? Мен де сендерге ұнау үшін келген жоқпын. Енді бұл сіздің мінезімді айтып, әт-әт-әт-әт-әт-әт, маған керегі жоқ. Маған нақты-нақты ағаға сұрақ қойса, жоқ, енді нас сөзіңіз. Нақты-нақты маған қойса болды. Бұл жерде анау Зухра, анау Анар қысқа күнде айтып жатқан сөздер. Келгеннен сіз өзіңіз атылып отырсыз. Сен ұнамайсың, сен ұнамайсың. Бұлар міндетті емес сізге ұнауға. Мен де сендерге ұнауға келген жоқпын. Сіз өзіңіз жасыңызға осы сөзден кем Сәкен аға сіз таңдайды деп ойламаймын. Қызғанып отырсың ба? Мен қызғанып отқан жоқпын. Сіз аға қызғанып отырау деймін, сіз өте дөрек сөйлеп отырсыз. Бұл сенақ мәдениетті бұл. Енді сіздің дәрежеңізге түскін кемейді. Бұл жерге ұрсу үшін келген жоқ. Сен аузыңа қарап сөйле. Нормально сөйлеп отырмын. Берке бер қазір. Берке емес, нормально сөйлеңіз. Нормально. Аузыңа қарап сөйле. Сен кімсің жыда? Сіз эфирде отырсыз ғой. Сен менің дәрежеме түспейтіндей не болды сен? Сөйлесеңіз дұрыстап сөйлеңіз. Аузыңа қарап сөйле. Алия ханым, сабырға келіңіз. Аузы былш-былш етіп, мойнының бір жері қысқа. Сіз дұрыстап сөйлеңіз. Сөйлемеші маған. Мен былшыңдап отырған жоқ, сіз бағанан бері. Дұрыстап сөйлеңіз. Сіз эфирде отырсыз. Айгүл ханым, болды. Қойыңызшы, болды. Ұят болады ғой. Өзі не деп отыр? На, еркектер сөйлесінші, қыздар рахмет сізге, барлықтарыңызға. Жоқ, менің ойымша сырласу бөлмесін шұғыл түрде босату керек сияқты. Иә, сөйтіңдер. Иә. Келсеңіздер, өздеріңіздің шешімдеріңізді айтсаңыздар. Періште ұқсап отыр. Бір сұрақ қойырсам бола ма? Келем жоқ, сұрақтың бәрін жасырдым. Сырласу бөлмесінде. Таныстық? Таныстық жалғасады. Сөйлесіп көреміз. Тамаша, рахмет, Аслан келгеніңізге, сіз шығарып салайық. Алия ханым, сіз бір көңілді жан едіңіз ғой. Кіргеннен өздері ғой көңілімді алып қойған. Барлығы жақсы болсыншы, көңіліңіз орнына түссін. Сәкен ағамызға келдіңіз, ал ағамыз сырласу бөлмесіне барып, тәтті шай барысында, тәтті халеймен... Сіз мен таңдамайды деп атыр ғой, Айгүл ханым, сырласуға бармай қоймайсыз ба? Неге? Заран ешкім білмейді оны. Дұрыс. Тек қана сіз бен біз шешеміз. Аха. Кеттік онда сырласуға. Сәкен аға, абайлаңыз, аман есен ұраныңыз. Естілмей қалған сияқты, Сәкен аға сырласу бөлмесінде аман есен оралсын енді бізге, бәрі жақсы болады деген үміттеміз. Бәріміз переживать етіп кеттік. Зухра ханым, артық кетпеңіздер, олай болды ғой. Әркімнің өзінің болмысы бар, сіздің өзіңіздің болмысыңыз, Айгүл ханымның өзі. Ол кісі сізге ұнау үшін келіп отқан жоқ қой, самое главное өзінің адамына келіп отыр. Енді ол кісіге өзгер деп айта алмайсыздар ғой, кішкентай қыз емес, 15 жасар, дұрыс па? Жоқ, Айгөлек, бұл жерде мен өзгер. Жоқ, мен айта алайыншы қазір бір минут. Мен ол кісіге өзгер деген жоқпын ғой, мен бастапқыдағы сұрағым, сіз кішкене
Сакинаганы дұрыс таңдап киген жоқ сияқты, уважение көрсетіп тұрған жоқ деп едім. Ол өзі сол теманы бастап кеткен мына жерде ұрысқан. Жоқ, мен ұрысайын деп ойлаған жоқпын, шынымды айтсам, мен вообще нарықта конфликтная ситуация болады деген ойымда болған жоқ. Просто мен өз сұрағымды қойдым, өйткені өз-өзін дұрыс ұстамай дөрек сөйлеп отырғандықтан, үлкен кісі болғаннан кейін ондай пример көрсетпесін бізге келіп мына жерде. Сондықтан мен айттым. Айгүлек, мен айтқаным артық болған жоқ. Жоқ, жаңағыңыз дұрыс па, енді аман-есен шықсын деп отқаның? Я, әрине, мынаншама агрессия болғаннан кейін мен Сакинаға бетпатсам, екеуміз бір гардеробта тұрамыз, мен Сакина қарап кішкене иманым кіріп жүр, сондықтан аманесе оралсын біздің ортамыз, оны айтқанда тұрған не бар. Как будто ішке кіріп бір Сәкен аға жеп қоятын сияқты айтыңыз, олай істеудің қажеті жоқ. Ол кісі бір 13 жасар кішкентай қыз емес қой? Бәрі мүмкін, бәрі мүмкін, бәрі мүмкін. Зухра ханым, арттан сөйлеген ең жаман дейді ғой, өзі кіріп кеткен адамның артынан осы жерде пікір таластырып отырмай ақ қояйық. Жоқ, жаңа мен айттым, просто музыка ойнап кетті де, естілмей қалды да, мен артынан сөйлемеймін никогда. Онда шыққан кезде сөйлеу керек еді, шыққан кезде. Шыққанда да айта саламын, не проблема. Зухра ханым, өзіңіз енді я мен бастамай отырмын дедіңіз, бірақ өзіңіз сол бір дауды қостап ары қарай өршіп кетуіне де себепші болып отырсыз ғой, сондықтан сізді де сабырға шақырамын. Сіздің де артық кеткен жерлеріңіз болды. Ол кісі қанша дегенмен үлкен адам. Міне, Әлия ханым енді шығып тағы да сізге жауап қайтарам деп жатыр. Ал осы керек пе еді бізге? Шықпай қойыңызшы Әлия ханым, өтініш, өтінем, жалынам. Сөйтші Нұртас. Қазір мына жақтан шықпаса телевизордан шығып кететін сияқты. Зухра, мен не сырласуға барып адам жегенін естіп пе едің? Жоқ, мен мына жақта просто қалжың ретінде айттым, Сәкен аман есен оралсын деп. Қалжыңды дұрыстап орында, қазір бекерге таяқ жейсің. Мен сіздің жаман кеткен жоқпын, мен ешқандай жаман сөз айтқан жоқпын. Сөз айтқан жоқ. Неге отырған кезде айтпайсың? Мен осы кезде шығып атқан кезде, тұрған кезде айттым. Бетке өкпелеп тоныңды өртеме деген. Аузыңды жауып, жарайды, мені бетте ойлаңыз да өкпелемей ақ қойыңыз маған. Мыңқылдама, білдің ба? Бекерге қазір жаман болады. Хорошо, маған мыңқылдап айтпай қойыңыз. Сен немен кетіп барғанда мыңқылдап тұрсың? Не деп мыңқылдап? Мыңқ ет. Не деп тұрмын? Жарайды, осы жерде ақылды адам ретінде мен үндемей ақ қояйын. Жарайды, барып сырласып келіңіз. Сіз енді өзіңіз сырласуға барып, Әлия ханым біреуді жеп қойды деп естіген бе едің? А? Әлия ханым, болды. Әлия ханым, тәтті халей жеп сіздің көңіл күйіңізді көтерейікші. А, ачкиіңді мұрныңа қадаймын ғой қазір. Құдай-ай, құдай-ай. Тыныш жатқан. Иә.